Алматы облысы, Іле ауданы, Междуреченск ауылы. Біздің алтын ауылымыз, алтын шаңырағымыз. Біз Қазақстан республикасының азаматтары. Отанымыздың астанасы, Астана қаласының, қайталап айтамын, Астана қаласының сот шешіміне қарсымыз. Тоқаев үшін және Назарбаевтың артшылықтары үшін Нұрсұлтан қаласы бола берсін. Біздер үшін, яғни Қазақстан халқы үшін астанамыз Астана болып қалады. Есіл ауданының сот шешімі бойынша ҚДТ, яғни ДВК ұйымы экстремистік ұйым болып шешім қабылдады. Біз оған қарсымыз. Және оның басшысы Мұхтар Әблязов ешқандай да экстремист емес, ешқандай да террорист емес. Ол кісі Қазақстан халқына экстремистік әрекет насихаттаған емес, және насихаттамайды да. Экстремистер біздегі билік басына жиналып алған сучаралар, нағыз экстремистер солар. Мынау біздің әкімшілік. Бұл жерде акиматовскийлар өздерінің тірліктерін технично и нагло мутят, мутилы. Мынау біздің ауылымыздың орталық көшесі, яғни Ленина көшесі. Ленин деген кім ол? Біз үшін ешкім емес. Осы ауылдың тұрғындары ретінде осы көшеге батыр бабамыз Райымбек Хангелдіұлы есімін берілуін талап етеміз. Себебі ол кісінің отаны үшін, ол кісі отаны үшін, ұрпақтары үшін, яғни біздер үшін қанын да жанын да аямаған еді. Сол үшін сол кісінің атына берілуін талап етеміз орталық көшемізді. Жаралған намыстан қаһарман халықпыз, азаттық жолында жалындап жанытпыз. Алыптың қуаты халықта, халықтың қуаты бірлікте. Бірігіп жұдырық болып жұмылатын кез келді ағайын. Қазақстанның жарқында жақсы болашағы Әблязовпен митингке шығып жүрген халық үшін ғана керек емес. Қазақстанның жарқында жақсы болашағы бүкіл қазақстандықтар үшін керек. Сол үшін халқым, ояныңыздар, ойланыңыздар. Оян қазақ, көтері басты, өткізбе қараңғыда бекер жасты. Оян қазақ, ойлан қазақ, бол қазақ. Назарбаевтың және Хабардың сказкаларына сенбеңіздер. Оларға сенсек, Қазақстан дамыған ел, дамыған 10 елдің қатарына кіріп кеткен. Қазақстанның болашағы жастардың қолында, жастар қалашағын Қазақстан болашағының жақсы іргетасын қалай алады, мен оған сенімдімін. Қазақстан демократиялық таңдауы, яғни ҚДТ Қазақстанның болашағы. ДВК это будущее Казахстана. Біз оған сенеміз. Жасасын Қазақстан. Жасасын халқымыз. Жасасын заманауи батырлар және Мұхтар Әблязов. Халықтың үміті тек Мұхтар Әблязовта және Қазақстанның заманауи батырларында болып тұр. Жастар, ояныңыздар, ойланыңыздар. Бүкіл күш қуат тек сіздерде. Ал енді ағайын, челленджді ары қарай жіберейік. Қазақстанның болашағы ҚДТ, ДВК это будущее Казахстана. Челленджді ары қарай жалғастырыңыздар ағайын. Жұдырық болып жұмылып диктатордың режимін құлатайық. Бұл ешқандай да экстремистік ұйым емес. Және Қазақстан халқы өз ойын айтуға міндетті. Өз ойын айтуға құқысы бар. Халық түбінде жеңіске жетеді. Біз оған кәміл сенеміз. Ауылым алтын бесігім. Жан сені, жан аман болсын. Сау, сау.